Каталония жақын күндері өз тәуелсіздігін жарияламақ. Бұл туралы үкімет басшысы Карлес Пучдемон BBC-ге берген сұхбатында айтты. Үкімет бұл мәселеге қатысты осы аптаның соңында немесе келесі жұманың басында мәлімдеме жасайды дейді ол. Тәуелсіздік жөніндегі референдумды ұйымдастырушылар дауыс беруге 5 миллион адамның 2 миллионы келгенін айтып отыр. Олардың 90% Каталонияның Испаниядан бөлінуіне дауыс берген. Айта кетейік, референдум 1 қазанда өтті. Ресми Мадрид бұл шара конституцияға қайшы келеді дегенді алға тартып, оның өткізілуіне кедергі келтіруге барынша тырысты. Полицейлер дауыс беруге арналған бюллетендер мен арнайы жәшіктердің біразын күштеп тартып әкеткен. Сайлау бөлімшелері маңында тұрғындар мен күштік құрылым өкілдері арасында қақтығыстар болды. Соңғы мәлімет бойынша теке тірестер салдарынан 1000-нан астам адам жапа шеккен.